екінші жағы сыртта тұрған қолындағы қарумен атып жүреді. Қас қарая қару асынып. Атылған оқ жарақатымен басына бұдырамен. Леңгірде лаң салған. Бұған дейін бұндай әрекеттерге барған емес. Бозбалалардың көздегені не? Екінші жағынан үш шолақ мылтық, жеті қару алынып отыр қазақстанда. Менің құжатым өзімде, менің құжатымның копиясымен кредит алыпты. Абайлаңыз, алаяқ. 65 алаяқтың ішінде бір 50 шақтысы әлі ұсталмаған. Амалын білген пысықай. Екі банктен бір-бір жанымнан, үшінші банктен 2 миллион. Судың да сұрауы бар. Человек расписался за кредит, ему придется в любом случае оплачивать этот кредит. Жетінші арнаның эфирінде «Нысана» студияда мен Армангүл Тоқтамұрат, амансыздар ма? Шағын жарнамадан соң сізді мазалаған түйткілді мәселелердің түйінін тарқатамыз. Алыстамаңыздар! Қару екі аяқты пендеге ғана тән қорғаныш құралы. Өзін, отбасын, айналасын келген қауіптен сақтау үшін пайда болған сайман. Эволюцияның түрлі сатысынан өткен қару-жарақтың бүгінде пайдасынан зияны көбірек ау. Шымкенттің маңындағы Леңгір қаласы бір дүрлікті. Мектеп оқушылары мен колледж студенттері бытырасы бар, шолақ мылтығы бар, атысты. Кикілжін кесірінен бір жігіт басынан, қолынан жарақаттанған. Екі жақтан да қару алынып отыр ғой. Екі жақты да қаруды заңсыз алып тасымалдау бойынша екі жағынан да қылмыстық жауапкершілігі шешіледі олардың. Бір жағынан үш шолақ мылтық, екінші жағынан үш шолақ мылтық, тағы да жаңа травматикалық, аса маркалы травматикалық қару. Бар жоғы қанша? Жеті қару алынып отыр Қазақстанда. Аңғарсаңыз, бұл мектеп оқушыларынан тәркіленіп отырған қару-жарақ. Он бозбаладан бір емес, екі емес, жеті данасы алынып отыр. Криминалды топ өкілдері бұлайша қаруланбас. Оқиға кешкі 11 кезінде болды деседі. Тәртіп сақшыларының мәліметінше екі тараптың жігіттері көше бойындағы дәмхана тұсында кездейсоқ жолығып қалған. Осы жерде еріксіз ойға сұрақ оралады. Сонда оқушылар мен студенттер күні бойы қару асынып жүрген бе, жоқ әлде қарумен жүру үйреншікті әдет пе? Әріптесім Жасын Біркенов Леңгірде лаң салған оқиғаның ақ қарасын ажыратуға тырысты. Шымкент түбі, Леңгір, кешкі ондар шамасы, қас қарайған. Бір топ бозбала автокөлікпен дәмханаға келіп тоқтайды. Қарсы беттен екінші бір топ шығады. Бір-бірлерімен таныс жігіттер сөзге келеді, келіспейді. Сол күні бұлар кездесуді бір жерге тағайындайды. Соның екінші жағы келмегендігіне байланысты бұлар оларды іздей бастайды. Сөйтіп көшеде кетіп бара жатқан кезде кездейсоқ соны көріп қалып, жаңағыдай автокөліктен жаңағыдай басын шығарып, неге жаңағыдай кездескен жаңағы уәделескен жерге неге келмедің деген не алады. Сол кезде екінші жағы сыртта тұрған оны жаңағыдай қолындағы қарумен атып жібереді. Атылған оқтың ұшқыны көлікте отырған 11-ші сынып оқушысының басынан және қолына тиеді. Жарақаттанған бозбала ауруханаға жеткізіледі. Ол жігіт 16-сы күні түнгі 11-ден өте түсті. Атылған оқ жарақатымен басына бытыра мен. Басында 4 бытыра, қолында 1 бытыра. На месте сол жерде операция жасалды ол жігітке. Реанимацияға жатқызылды ауыр халде. Қазір жеткіншектің жағдайы тұрақты. Оқиғаға қатысты бұзақылық және қаруды заңсыз тасымалдау алып жүру фактілері бойынша іс қозғалған. Тергеу барысында анықталғаны бұл шиеленіске бас аяғы 10 жігіт қатысқан. Оның жетеуі кәмелетке толмаған. Бірі мектепте, енді бірі колледжде білім алып жүрген жасөспірімдер. Сол күні қаскөйлердің нысанасына іліккен көлік мынау. Қылмыстың іздері әлі де жойылмаған. Темір тұлпарды бойлай жағылған қанға қарағанда күдіктілер кездесуге қаруларын сайлап келгенге ұқсайды. Бұны ресми органдар да растап отыр. Бір жағынан үш шолақ мылтық, екінші жағынан үш шолақ мылтық, тағы да жаңа травматикалық, аса маркалы травматикалық қару. Бар жоғы қанша? Жеті қару алынып отыр Қазақстанда. Алынған қарулар бойынша Қазақстанда тиісті сараптамалар тағайындалған. Соның қорытындысы бойынша олардың жарамдылығы, жарамсыздығы шешіледі. Соған байланысты олардың жауапкершілігі. Енді оны қазіргі таңда оны кімнен алғандығы да ол тергеу барысында анықталатын болады. Шолақ мылтықтан оқ атып оқушыны жаралаған жігіттің де жасы небәрі 17-де. Қазір ол жанында болған төрт сыбайласымен уақытша қамауда. Өкініштісі сол жас балалардың қолына қару алып, өзінің мықтылығын көрсеткен оқиға бұнымен шектелмейді.
Шымкент, қаңтар 2014 жыл. Тапатыл түсті колледждердің біріне бір топ бозбала автокөлікпен жүйткіп келіп, оғатады. Салдарынан 16 жастағы Рамазан Элеспеков сол жерде тіл тартпай кетті. Негізі ауаға атып қорқтам деп ойлаған. Столды алдым, бірінші рет аттым, екінші рет аттым тағы. Тиетті бөгізде деп ойлаған жұртым жалып негізімді. Жүйтікті машина жерені жауып, сол тұста қашып кеттім. Қиянат жасығандыр сол күні марқұмның қасында тұрған жігіттің бұрын сөзбен келіспей қалған таныстары болып шықты. Демек Рамазанға кездей соқ тиді. Өрімде баланың өмірін жалмаған жеткіншектердің бірі қатаң жазаға кесілді. Екіншісі шартты түрде бас бостандығынан айырылды. Ал қалғаны бұл істе тек куәгерлер ретінде жүрген. Биболовтың әрекетінде жаңағыдай атыс қаруын заңсыз алып жүру, сақтау, тасымалдау қылмыстық белгісі, сонымен бірге көптеген адамның өміріне қауіпті тәсілмен, бұзақылық ниетпенен көрінеу жас кәмелетке толмаған тұлғаны құққа қарсы қасақаны атып өлтіргендігі дәлелденді. Сол бойынша оған екі бап бойынша оған 20 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Тағы да оңтүстік Кентау қаласы, мамыр 2014 жыл. Сабақ барысында екі студент ерегесі партынша біреуі тапаншаның шүріппесін баса салады. Жапа шеккен бала ауруханаға жедел жеткізілгенімен кеш жан тәсілім етті. Сотталушы Төрехан Қазақстан Республикасының соты 96 бабының 2-ші бөлігі и тармағымен кінәлі деп танылған. Оған осы баппен 13 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Жазаны қатаң режимде түзеу колониясында өтеуге деп белгіленген. Бұл оқиғалардағы сұрақылық бұнымен шектелмейді. Қару жарақты ермек еткен оқушылар оларды қайдан және қалай алған деген сұрақ көкейден кетпейді. Кейбірде ұрлы қылмыскерлерден алады. Сол үшін бізге қауіпсіздік комитет, соның кейін ішкі істердің осы жағына көп маңыз беру керек. Сол жағынан ғана, соның кейін көп складтардан қоймалдан кетіп жатыр. Соны нету инвентаризация жасап, қазір сол жерден қалай кетіп қалған, не болған, соны жауапшылықты көтеру керек. Қорғаныс министрінің бұрынғы орынбасары Әмірбек Тоғысовтың айтуынша, тапаншаны заңды сатып алғаннан гөрі қара нарықтан қол жеткізу оңай. Онда қалтаң көтерсе, қалауың табылады. Школьники вполне могут его приобрести, оно стоит. Оқушылар қару-жарақты оңай сатып алалады, оның бағасы аса қымбат емес. Оса, стражник тапаншаларының құны қалта көтерерлік. Бұдан бөлек балалар әке-шешесінің қаруын пайдалануы да мүмкін, егер олар ашық-шашық жатса. Александр Теннің мәліметіне сүйенсек, елімізде 100 мыңнан аса травматикалық тапанша бар. Оның тек 40 мыңы арнайы органдарда тіркелген. Демек қалғаны дәл сол жасөспірімдердің қолына түсу әбден ықтимал. Қару алып оғатқан жасөспірімдердің жайын сұрадық құзырлы органдардан. Ресми хат жібердік. Білмек болғанымыз, кәмелеттік жасқа толмағандарға қару қайдан келуі мүмкін. Мынау ішкі істер министрлігі жіберген жауап. Тәртіп сақшылары қысқа қайырған. Ағымдағы жылдың 9 ай ішінде жас өспірімдердің қатысуымен травматикалық тегіс ұңғылы немесе шолақ қаруды қолдану арқылы жасалған 13 қылмыс тіркелді. Министрліктің сараң мәліметі жан жаққа жүгірткен санадағы сансыз сұрақтарға жауап бере алмады. Мектеп оқушылары бірін-бірі өлімшетіп сабады, я оғатты деген хабарға ет үйренді. Бозбалалар күннен күнге мүмкіндігінше ауыр жәбір көрсетуге тырысады. Мен өз студенттеріме бүгінгі күннің батыр кім деген сауал қойғамын. Олардың жауабы таң қалдырды. Айтуынша, бүгінгі батыр ол тапаншасы бар адам. Өйткені ол өзіне сенімді, өзін мықты санайды. Балалар оны үлгі өнеге ретінде қабылдайды. Он алты жастағы Рамазанның өлімі кімге керек болды? Қаскөйлердің пиғылынан кездесе опат болған баласын Эльмира Райымбекова ақтық сапарға шарып салып жатыр. Өкініші өртіп барады. Жанбай жатып, үміті өшті. Жасын Біркенов, Мақсат Жақсыбайұлы және Нариман Сабыр, Нысана. Ажалға тоқтам жоқ. Бірақ оққа ұшқан 16 жасар бозбаланың кінәсі не еді? Ер жеткен ұлының мәйітін құшақтап, зарлап қалған анасына да, оның туған туысына да бұл сұраққа ешкім жауап бере алмас. Мүмкін Рамазан сол уақытта басқа жерде болғанда, қазір аман есенде жүрер ме еді?
Осыдан екі апта бұрын іс-түсі жоғалған 5 жасар Тамерлан Сандыбаевта көзі тірі болғанда бүгінде асыр сап ойын қуып жүрмеді. Бірер күн бұрын ғана жеткіншектің денесі табылды. Баласын ақтық сапарға шығарып салған Тамерланның анасына да, жақын жуғына да оңай соғып отырған жоқ. Баланың денесі үйінен мүлдем алшақ жердегі өзеннен табылды. Мүрдені тексерген құқық қорғау органдары қызметкерлерінің мәліметіне сүйенсек, бала жәбір көрмеген. Яғни денесінде қорланған не ұрған соққаннан қалған із жоқ. Сот медициналық сараптаманың алдын ала тексересінің нәтижесіне сүйенсек, баланың денесінде ешқандай зорлық-зомбылықтың іздері табылмаған. Бала жоғалған кезінде болған киімде табылып отыр. Қазір аталған факт бойынша сот медициналық сараптама тағайындалды. Баланың қашан өргені, неден өргені 15 күннен соң анықталатын болады. Бала байқаусызда өзі суға түсіп кетуі мүмкін. Сарапшылардың болжамы осы. Суда жатқанына 10-12 күн болған деседі. Алайда қайғыдан қан жұтқан әке-шеше бұған шүбә келтіреді. 14 күннен бері ол далада қаңғып жүрген жоқ бала. Оны ұстап отырды. Екі шындықтың арасында өлген. Тамақ аш, ішінде ештеңе жоқ. Егер өзі бар суға батып кетсе, ішінде су болар еді. Полный су болу керек. Онда ешқандай ештеңесі жоқ. Денесінде еш із жоқ деген алдын ала тексерістің нәтижесінде жоққа шығарды. Кемсең деген әке. Сол жақ қолында несінде шамалы болар болмас із бар негізінде. Просто пацарапын емес көрініп тұр. Жоғылған. Сосында осы ведроның үстінде шамалы бар сияқты. Жіптіңізді деп ойлайсыз ба? Жіп сияқты, иә. Мақтанды паленде қиып тастамағанда көрініп тұр із. Екі апта бойы баласымен тірі қауышамын деп таңдатырған атананың үміті ақталмады. Бәрін зарықтырған бала үйіне тірі емес, оның өлі мүрдесі ғана оралды. Естеріңізге сала кетейік, Тамерлан Сандыбаев қазанның 10 күні жоғалып кеткен болатын. Баласын аулаға ойнауға алып шыққан анасы 10-15 минутқа үйге кіріп, қайта шыққанда Тамерланнан айырылып қалады. Баланы 2000-ға жуық адам іздеді, бірақ таппады. Они подошли, спросили: "Ты Пыжов Владимир Юрьевич?" Я говорю: "Да, я". Они спросили, говорят: "Ты убил Ганю Викторовну?" Говорю: "Нет, не я". Бұл Владимир Пыжов. 7 жасар Виктория Ганяны өлтірттеп ұсталған күдікті. Яғни жеткіншектің өлі денесі табылғаннан кейін көп ұзамай құрықталып, осы уақытқа дейін сезікті деп есептелініп келген. 20 жасар Пыжовты тәртіп сақшылары бейімдеу орталығында жұмыс істеп жатқан жерінен ұстайды. Басында мойындадым, өйткені удай мас болдым. Мастығым тарқағаннан кейін есіме түсті. Мен ол баланы көрмегенмін. Ақыл есі кемдеу бұл жігіт полицейлерге күмән тудырады, өйткені куәгерлер сипаттаған бейнеге ұқсайтын болғаннан соң. Қостанай облысы прокурорының орынбасары сол кезде баспасөз мәслихатын ашып, бақ өкілдеріне күдікті істеген мойындады. Өзім сөйлестім деген еді. Место я просто другое показал. То место я не знаю, где я убил. Енді анық болып тұрғаны, Пыжов істемегенді мойындаған. Уақытша қамауда 10 күн, қалған уақытын психикалық емханада жатқан күдікті енді бостандыққа шықты. В ходе расследования уголовного дела задержан подозреваемый. Қылмыстық іс барысында күдікті ұсталды. Оған кешенді психико-психологиялық сараптама жасалды. Ақыл есі түзу екені анық. Қылмысқа қатысы барын мойындап отыр. Ішкі істер министрлігінің ресми өкілі әйтсе де күдіктінің аты жөнін айтпады. Қылмыстық іске залалы келмес үшін. 7 жасар Виктория Ганя Рудни қаласында тапатал түсе ойнап жүрген жерінен жоғалып кетті. Із-түссіз кеткен жеткіншекті бүкіл қала болып іздестірді. Тек бір айдан кейін ғана қорланған баланың мүрдесі табылды. Соңғы мәлімет: Виктория Ганяның ісі бойынша сезікті ретінде тағы бір күдікті ұсталып отыр. 7 жасар Виктория Ганяның ісінде басынан береке болмағандай. Осы уақытқа дейін күдікті болып саналып келген адамның іске еш қатысы болмай шықты. Жеткіншекті ажал құштырған бұл жан түршігерлік оқиғадағы келіспеген жайттар осымен тәмәм болса игі.
Атың шықпаса жер өрте. Осы аптада сыр өңірінің, жыр өңірінің жаңа толқынды тарландары айды аспаннан шығарды. Әлеуметтік желіде мынандай жарнама жариялады. Көрген көзе жазық жоқ. Қалай бар, солай баяндауға мәжбірміз. Ондағы жазу былай, қызылордалық бірнеше жігіт порнографиялық фильм түсірмек екен. Ол үшін бүкіл елден 18 жасқа толған үміткерлерді іздестіріп жатыр. Қос жігіттің суреті бейнеленген жарнамада байланыс телефондар да берілген. Жарнамада көрсетілген телефон номерінің иесі міне Еркебұлан Есмағамбетов. Бір-екі қысқа метражды фильмге түскен жігіт атышулы жарнамаға еш қатысы жоғын алға тартты. Ол номер мен осыдан 2 жыл бұрын ұялы телефонмен қоса жоғалтқан номерім тұғын. Одан кейін ол номерді мен қайта бастан кетуге де шара қолданған жоқпын. Жау жоқ деме, жар астында деген осы болар. Абырой беделіне нұқсан келген Еркебұлан жарнама авторларын қалай табарын білмейді ал. Барлық қазақстандықтарға, барлығына қызылордақты қыздар жігіттерге, мен танитын қыздар жігіттерге, достарға бәрін айтатыным, қыздар жігіттер бұл нәрсеге сенбесін. Мен контактын зламат еткен. Қазіргі таңның өзінде де әлімге дейін бағанадай көрдім, бір екі рет кіріп шығып атыр дейді. Мен бұл нәрсеге қатысым жоқ. Біреуді тақырға отырғызып кетуге қазіргінің адамы әуесінгендей. Арам жолмен өз опайын көбейтіп, пайда тапқысы келеді. Тек қайдам. Нысанаға алғаш рет сырын ашқан мына бір кісінің сөзіне құлақ салсақ. Үш банктен алды ғой. Бір аптан ішінде көріп, барып алдық қой. Общем, екі банктен бір-бір жарымнан, үшінші банктен 2 миллион. Сонымен бәрі 5 миллион болды. Общем. Бір күнде 5 миллион теңгені қалтаға басқан алаяқ. Алаяқ дегенге өзі арланбайды. Соттың шешімен бүгінде шартты түрде жазасын өтіп жүр. Телеарнаға алғаш шығып ішіндегісін бүкпей баяндап тұрған бұл азамат көз бояп 3 банктен қомақты қаржалып шыққан. Прокурорлар соңғы жылдары несие алып береміз, не қалтаңыз көтермесе тауар алып береміз деп уәдені үйіп төгіп, іс насырға шапқанда артынша ізін суытып кететін пысықайлардың көбейгенін растайды. Ердәулет Байдуллаев құйтыртқы әрекеттің амалы қайсы, соны білмек болды. Сауда істеп, сонда бизнес өзім кішігірім сонда істейін ба деп ойлағам ғой. Мақсат жеңіл ақшаны аңсады, екі сыбайласы бар. Арнай жоспар құрады, оның нәтижесі бойынша бір күнде 3 банктен 5 миллион теңге алып шықты. Олар сол банкті істегенбіз деді. Істегенбіз деді, бұрын істегенбіз, біз білеміз деді жолын. Жарты жыл төлесең, болды ары қарай жоқ болып кетеді деп айтты олар. Сосын соған сеніп қалдым. Мақсаттың екі сыбайласы яки екі келіншек жалған құжат жасаумен айналса да жеке куәлік көшірмесі қолдарына тиісімен банкке қажетті қалған анықтама құжаттарды қолдан жасайды. Тиісті мекеменің мөріне дейін қойып береді. Құжатты олар көрсетті ғой, пенсионный фонд болды, жұмыс істеп жатыр деген қағаз болды. Бірақ сен істемегенсің. Зейнетақы қорына ақша аударылмаған. Жоқ, ондай ештеңем жоқ еді. Үлкен сумма жазып, айлықты да үлкен суммаға қойып істеген. Қомақты ақша қалтада, банктен шыққан Мақсат көлікте отырған сыбайластарына беттеді. Сол машинаның ішінде бөлісіп отырдық қой. Олар сразу соның жартысын алып отырды. 5 миллион теңгеден Мақсатқа бұйырғаны жартысы, ал мойнында 3 несие, қарызды да тек өзі өтеуі тиіс. Істі қараған сот оны алаяқтармен сыбайластық үшін 3 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырған. Қалған екеуінің біреуі түрмеде, біреуі іздеуде жүр. Арымақшаның бұғы тығырыққа тіреді. Мақсаттың мойнындағы қазіргі берешегі 8 миллион теңге. Менің құжатым өзімде, менің құжатымның копиясымен кредит алыпты. Сәуле Байзақованың келісімінсіз несие алынған сырттай. Құны 73 мың теңгелік ұялы телефон несиеге рәсімделіпті. Былтыр болған бұл жайтты бір апта бұрын ғана естіді. Әрине бұл маған ауыр тиеді. Менің екі балам бар, күйеуім бар енді. Сон бәрін төлеу қиын маған. Айлығыңыз қанша? Айлығым 40 мың. Сіздің екі айлығыңызды алып? Екі айлығымды алып отыр, иә сонда. Сәуле таяуда ғана жұмыс орнын ауыстырыпты. Мына істе бұрынғы әріптестерінен күдіктеніп отыр. Мен көп жер жұмыс істеген ғой. Жататын үй қалған ғой. Ал Айдос Қожанбаев кімнен күдіктенерін білмейді. Өзі ауылда жүргенде алаяқтар қаладағы банктен оның атына 250 мың теңге несие алған. Мен негізі кредит алуға барғанмын ғой. Маған айтатын, сен
черный список тасын. Кредит бере алмаймыз. Содан кредит аламадым. Мен атынан жалқы болам. Заманның түлкі болса, тазы болып шал десет. Сірі, қазір көбіміз бұл нақылды тура мағынасында қабылдайтындаймыз. Әйтпесе, банк саласында. Неге алаяқтар көбейді? Тек Астанада былтыр 250 адам алданса, биылдың 9 айында ондайлардың саны 220-ға жетіп отыр. Алаяқтар профессионал деңгейіне дейін шығып отыр. Олар зейнетақы қорын мөлшерін өзгертеді. Несиенің тарихын өзгертеді. Салған адамдардың ішінде банктің адамдары бір-екеуі бар. Өздері со алаяқ боп, өзім банкте жұмыс істеген адамдар енді бар. Қалалық Сарыарқа аудандық прокуратурасы. Жәбір көрдім, сан соғып қалдым деп көмек сұрап келушілердің қатары көбейгенін прокурорлар да растайды. Олар ақпарат іледі. Ақпарат. Интернетте ақпарат іледі. Магазиндердің алдында ақпарат іледі. Кредит алуға мүмкіншілік көмектесеміз деп, мүмкіншілігіміз бар деп. Шынында да ғаламторда ашып қалсаңыз, ұсыныстың түр-түрі көздің жауын алады. Біз де пендеміз, солардың біріне хабарласып көрдік. Жұмыссызбын, бірақ несие керек. Пысықай мына еркісі уәдені үйіп төкті. Есть тема безвозвратный кредит на 600 тысяч. 300 мне, 300 тебе. Но тебе надо найти людей. Два рабочих телефона. Так, чтобы с банка туда позвонили и подтвердили на твое имя, что у тебя хорошая зарплата, и все. Далада жатқан не деген батпан құйрық дерсіз. Они пользуются вот услугами таких людей. Адам алаяқ көмектеседі деп ойлайды. Несиені қайтарудың қажеті жоқ дегенге сенеді. Ең жаманы қылмыскерлер банкте біздің сенімді адамдарымыз бар дегенге адамдарды иландырады. Тек мынаны ескеріңіз. Өз еркімен қол қойылып, ақша алдыңыз ба, оны сіз міндетті түрде өтейсіз. Қалай болғанда да барлық істің нүктесін сот қояды. Міне кезекті алаяқ жауапқа тартылуда. Ол мына екі азаматтың атынан өзіне екі көлік рәсімдеп алған. Әр қайсысының құны 3,5 миллион теңге. Күдіктілерге қатысты сандарды сарылар болсақ, бүгінде олардың 20% сотталып, жазасын өтеуде, қалған 80% қазірде өз жұмысын жалғастырып жатқан болулары бек мүмкін. Демек, несие алаяқтарынан сақтану кім үшін болса да артықтық етпейді. Астана қалалық ішкі істер басқармасында тағы бір іс тергеліп жатыр. Онда бір алаяқ 20 адамды тақырға отырғызып кетті. Жәбірленушілердің барлығы Астанадағы жасыл аймақ мекемесінде жұмыс істеген. Қалай болғаны белгісіз, бірақ солардың куәлік көшірмесі күдіктінің қолына түскен. Ол бәрінің атына тауар рәсімдеп отырған. Білместік 20 адамды құрбан етті. Мына жағдайда тергеушінің бір ойлағаны алынған несиені енді күдіктіге төлетудің амалын қарастыру. Ердәулет Байдулаев, Тимур Есенеман, Талғат Жолтанов, Нысана. Осы аптада Бұқараны елең еткізген ауыз түйіс болды. 6,5 жылы Астана әкімі орынтағында болған Иманғали Тасмағанбетов қызметін ауыстырып, қорғаныс министр болып тағайындалды. Ал елорда басшылығына бұған дейін мемлекеттік хатшы болған Әділбек Жақсыбеков келді. Иманғали Нұрғайұлы қорғаныс министр болып тағайындалды. Сәрсенбінің сәтін ырымдап келсе керек, Нұрсұлтан Назарбаев шаһар активіне жаңалығын жария етті. 6,5 жылы Астананың еңсесін көтеруге ерен еңбек еткен Иманғали Нұрғалиұлының басқа қызметте қажет екенін айтты. Бұл жерде кім болатыны мемлекет үшін де, жеке мен үшін де өте маңызды. 30 жыл жарымда бірге істеп келе жатқан Иманғали Нұрғалиұлы көп қызметтерден өтті, бәрің оны білесіңдер. Қойған жерде, істеген жерде, барған жеріне тастай батып, түсініп, жігіттерді төңірегіне жинап жұмыс істеді. Арасында да Иманғали Нұрғалиұлы атқармаған қызмет жоқ шығар сірә. Еліміздің премьер-министрі, президент әкімшілігінің жетекшісі, Атырау облысының әкімі соңғы 10 жылда ірі қос шаһардың басшылығында болды. Слушай, вот так. Давай договоримся. Если в течение недели вы не решаете вопросы, будете судиться со мной. Все есть понял. Я полностью принимаю решение, забираю в этот земельный участок. Не посмотрю, кто за вами. Еңбектің жемісі Астана әлемдегі ақылды 21 қаланың қатарына енді. Елбасы бұл үлкен жетістік екенін баса айтты. Әділбек Жақсыбеков Астананың алғашқы әкімі, ең қиын кездерде басқарды. Ұйымдастырушылық қабілетін бағалаған президент Әділбек Рыскелдіұлына сәттілік тіледі. Убежден, что он нужен сейчас для нашего города. Его приобретенный опыт, знания столицы и его окрестности
и любовь его вместе с вами будет работать и развивать нашу столицу. Желаю тебе успеха. Нысанамызда болған дүние осы. Келер аптаға құлақ қағыз. Ақтөбенің Шалғай аудандарының бірінде 4 жыл көршінен қорлық көрген ер баланың бүгінгі жайын жіберіп алмаңыздар. Аман болыңыздар.